Soyakta okuyum gerek değil. Özlerince oylaydı. Soyakta jaksı kalımlar var. Solar oktatı. Ya. Ülken medeniyet ortalığı değil. Almat'tan kaz, gasa degen bizde kuruluş salasında akademiye var. Solar arkitektur kuruluşu. Ya sol arkitektur. Sol yerdegen ауысқан жігіт бір студентіміз айтады. Сіздер сияқты ояқта лекция оқитын адамдар аз. Бізде кілең жастар. Сіз соған сенесіз бе мысалы Соболан айтып тұрғанда? Сенбегенде. Ой, өйткені олардың ояқтағы бір әптестер сізді білесіз ғой. Оларды білемін ғой, танимын ба? Иә, соны айтып отырмын. Ол жерде жаңа жастар қалып қалған үлкен докторлар, ғылым докторлары басқа жаққа кетіп қалды. Барлығында күн көріс. Басқа жағдай ақшаны көбірек табу керек. Осы арада мысалы университеттің Қазақстан мысалының өзі университеттің аты мысалы бай тәжірибесі бар университеттер бар жақ. КазГУ сияқты, Каспи сияқты да үлкен университеттер. Солардың аттары да көп нәрсе реклама жасап жібереді ғой. Аттары жұмыс істейді. Аттары жұмыс істейді ғой. Иә. Біздің университетте енді мен қазір көп өте бақыт көп. Мен тек қана бір саланы ғана реклама жасай аламын, барлығын айта аламын. Атпесе бізде ғылыми бағыт көп, и мамандықтың саны көп. Соның кейін оның өзіндік проблемалары бар. Ол енді ол ректор айланысады ғой мен негізімен. Сол әр саланы сол ғылыми ғылымға мен айланысатын жетік мамандарменен қамтамасыз ету ол өте күрделі. Мысалы, басқа мынандай, мысалы, өнер ордаларында, мысалы, театрларда, әсіресе драм театрларда. Мына кісі халық әртісі, пәлен халық әртісі бар, пәлен еңбек сіңірген әртісі бар деген оларда қызмет жасайды, имиджін көтеруге. А бізде енді қазір ондай қиын болып тұр. Мысалы, докторлар да көп, сіздер ренжімеңіз, кандидат одан да көп деген сияқты. Бірақ жеке тұлғалы ғалымдар шығу керек емес пе қазір? Мысалы, Өтелбай, кеше өзіңіз сіздер өзіңіз аға ғой сізге енді. Мысалы, Евразия университетінде отырған бір Өтелбай, Мұхтар Өтелбай. Соның имиджін ұстап тұр. Ол енді құбылыс ол кісілер. Сирек кездеседі. Ол сирек кездеседі. Ол ғалым, математика саласы менен айланысатын адамның саны да көп емес. Оған өте дарынды өмірде жаңағы миллионнан бірі туатын бір сондай бір адамдар ғана айланысады. Соның кейін ана Жұмаділдаевтың өзінің айтқан сөзін қараңыз. Бір кәдімгі математиканы оларға эксперимент керегі жоқ. Қағазға алып отырады да шығара береді. Бірақ олар өте алға кетіп қалған. Техникаға олардың нәтижесі кіріп жатқан жоқ, керегі жоқ. Бұл техника қалып келе жатыр одан. Физикада алға кетіп қалды. А техника саласы баяу әлі. Неге солай болып отыр деп ойлайсыз? Мысалы, инновация келіп жатыр, жаңа технологиялар келіп жатыр. Енді біз шетелден алып отырмыз ба бәрін? Енді мысалы Американың өзіндегі ғалымдар да көбінде олар ең басы жақсы жұмыс істейтін ғалымдар болса, ол шеттен іздейді оларды. Шеттен іздеп, шеттен тасиды. Біздің Кеңестер одағында да неше түрлі ғалымдарды мен Мәскеуде көргем. Өте керемет ғалымдар болды. Солардың оқушысымыз ғой, солардың бір бөлшегі сияқтымыз. Оларға менен қатар тұрып, мен де доктормын деп айта аласың олардың. Жасаған жұмыстарын көргенде олардың жаңағы түсініктері, олардың дүниетанымдары бөлік. Кандидатты қорғаймын деп жүрген кездің өзінде бір 24 ғылым докторыменен сөйлесіппін. Сонда әрқайсынан бір нәрсе алған. Барлығы өзінше әрқайсының өмірге деген көзқарасына шейін бөлік-бөлік. Сондай мектептер керек. Біздің таразымызда ғылым докторы аз ғой бәрібір. Астанада көп. Алматыда көп. Салыстырмалы түрде қарасақ, бізде неге ғылым көбейіп кетті дейміз? Бізде ғалымдарымыз көп емес. Ғалым аз. Ғылым докторы енді қазір қорғалмай қалды, енді тегі төмендей береді, азая береді. Сіз енді күрделірек техника ғылымын айтып тұрсыз ғой, әйтпесе басқа ғылымнан біраз бар. Басқа гуманитарлы ғылымдардан біраз санап алуға болады оларды, бірақ олардың көзі әрқалай. Біз енді бізде қазір байқасаңыз, бізде 400-ге жуық ғылым кандидаты, 90-ға жуық доктор бар Жамбыл қаласында. 42-сі біздің университетте. 40-ы сіздің университетте ме? Басым көпшілігі екен ғой. Біздің факультетте көбі. Сіз мысалы бір нәрсені іздейсіз бе? Оқып жатқан студенттердің арасынан шәкірт тәрбиелеуден күнде осы басын ауырта ма? Осы мұғалімдердің, ұстаздардың, профессорлардың? Ол енді оны ауыр. Әлде бұлар балдар оқуға келді, бітті, емтихан тапсырды, кетті деп. Анаған жүрегіңіз ауырады. Сіз де кеше шәкірт болдыңыз ғой мысалы. Мен өзім қазір сабақ беріп тұрған кезде қараймын. Мына профессор өзінің
ойлау қабілеті студенттерден шамалы болса да артық болып тұрмаса, ол сізді тыңдамай қояды. Балалардың ішінде ақылды балалар көп. Олардың барлығын еш нәрсе білмейді екен деп оларға не болсын айтуға болмайды. Қазір біздің негізгі даярлағанымыз өндіріске даярлап жатырмыз ғой. Өндіріске даярланғаннан кейін мен оларға айтам, егер де менің саламен қазір осы менің сабағымды жақсы біліп алсаң, жыл ай сайын 2000 долларлық жұмыс таба аласыңдар. Өйткені менде осындай бітірген студенттер болды. Қазір Атырауда жұмыс істеп жатыр. Олардың әрқайсысы 2000 доллардан алып жатыр. Өйткені жаңағы металл конструкциясының жобалап, солар сояққа кетіп қалды, сондай ақша алып жатыр. Соған қызығу да бар, а бірақ қиын. Соны сабақта көп, соны сабақ көбейіп кеткен. Неғып екенін білмеймін, көп. Әр түрлі сабақ. Негізгі маманды даярлайтын сабақтарды санын азайту керек. Енді осы салада жұмыс істейміз ғой деймін. Өйткені барлық сабақты оқыта беріп, барлық жан-жақты болуған шығар. Америка, Европаның мектептері мына Азия мемлекеттері басқаша дейді оның бәрі. Олар тек қана Америкадан естігеніміз тек қана ол конструкция, тек конструкцияны ғана оқиды, басқасын оқымайды. Басқа сабақтарды оқымайды. А бізде оқитын сабақтарымыз көп. Қосымша жүктеме көп. Қосымша жүктеме көп. Соны оған кейін студенттерге әйтеуір жүкті арта береміз. Жиналысқа бару керек, анау керек, мынау керек деп. Соны кішкене уақыттарында азайтып аламыз. Расқа ондай неше түрлі жиындарға басқа көбірек қатыстырып жіберемін студенттердің бәрін. Ондай да бар. Бар ғой, өйткені халықтың арасында енді қоғамдық пікір тұра барды. Әртүрлі, бірақ оның бәрі шындыққа сай келеді, келмейтіні бар. Мысалы, балдар оқымайды қазір, дипломды алады дегендер бар ғой. Мұғалімдер сабақты қойып бере береді деп. Оқитын балалар бар. Солардың ішінде қанша бала ішінде біреу түсініп тұрса да қуанып тұрамын. Мен солай болу керек. Ол өйткені анау солдың түсінгенін көрсең соған қайта-қайта көзің салып атын біліп аласың оның. Өзі бір оқытып жүрген кезімізде неше түрлі жақсы оқыған өте ақылды балалар болды. Мысалы, ол оқу проблемасы дейді, болатын нәтижені айтпай, басында проблеманы қоясыз. Осыны шешіңдер десек, басы жұмыс істейтін балалар жаңағы шешіп береді. Сарт еткізіп шешіп берген кезде, ол бір жаңағы спортпен айланыссаңыз, гол саған да қуанған. Қақпан тоғыздығына дәл сүргендей болып тұрады. Тура сондай болған кезде біз қуанып кетеміз. Ана бір кісі айтады маған, сен осы енді қоймайсың ба сабақ бергенде деп. Әй, әйтпесе басқа салаға кетпейсің ба? Мен айттым, әй, біз ана тақта тұрса, борды алып сол тақтаға тұрып, біреуге түсіндіргіміз келіп тұрады. Балалардың соны түсінгенін көргенде қуанып тұрамыз деп сөйтіп айтамын. Мұғалімдер, ұстаз педагогтардың өзі, мен жоғарғы мектептегіні айтып отырамын, өзгерді ғой, бұрынғы заман емес қой. Емтихан жоқ бұрынғыдай, бәрі бұрынғы тестілеу жүйесімен келіп түскен балдар, оның көпшілігі ақылы келіп түседі. Осы ақылы түскен балдарды оқудан шығару деген өзі қиын емес, соны қажет емес деп табатындар да бір пиғылдар байқалады ғой. Ол енді күнкөрістің нәтижесі болып қалды. Ол мемлекеттің қаржысы барлық білім алам дегендерге бөлінетін қаржы жетпейді. Болашақпен жіберіп жатырмыз. Өзімізге мемлекеттік грантты бөліп беріп жатыр. Оған мемлекет көп жұмыс істеп жатыр. А бірақ біздің қазақтар енді көбірек балалар оқыса деп ойлайды ғой. Қазақ оны қарап жүргенде не істейді? Университетке келіп кетсе еш нәрсе білмейді дегеннің өзінде де ол әжептәуір білім алып шығады. Мен сол қаншама жыл бітірген кісілер кездеседі. Шәкірттеріңіз бар ма? Солар мысалы шәкірттер кездеседі. Кездесу ұйымдастырады. Сонда біз жаңағы орта кездесеміз. Соны мысалы анау басқасын айтпайын, осы мына Ілияс Алимович, Ілияс Алимұлы, біздің қаланың әкімі болған. Сол 30 жылдығын, 35 жылдығын, 40 жыл болғандарын шақырды. Сонда мен жаңадан насинт боп бастағам соларға сабақ беріп. Сонда құрылыс саласында неше түрлі қолдары, неше түрлі дәрежеге жеткен жігіттер бар. Трестерді басқарған кісілер бар. Енді трест деген кеңестер одағы кезінде трест деген өте үлкен нәрсе. Бәрін үлкен оның. Құрылыс мекемесінің үлкені ғой. Құрылыс мекемесі, ондай құрылыс мекемесі қалмады қазір. Соны енді тендер деген қиын болды да, осы жердің құрылысшылары жеңбейді, басқа жақтағы құрылысшылар жеңіп кетеді. Енді ол енді мен түгел біле бермеймін, бірақ біздің құрылысшылардың айтқан сөздеріне қарағанда ылғи осы жергілікті құрылысшылар
жеңе бермейді екен құрылысты жүргізуге. Сол тендерден сыртқа келіп алады. Сонда біздің мамандарды іздейді. Ондай кезде сырттағы кезде іздейді. Жұмыс істейтін адам керек қой енді. Бір нәтиже ретінде айтайын, мысалы президентіміз отырған Ақорданың күмбезін біздің студенттер тұрғызды. Астанада ең күшті объектілерді біздің студенттер тұрғызды. Бәрекелді. Мынау Қазақстан гостиницасы бар Алматыдағы биік. Сол биік гостиницаны салғанда біздің студенттер. Бұрынғы бізде оқыған студенттер. Жаңағы Ілиястар менен бірге оқыған. Конструкциясын жасаған. Ол кезде жобаны түсініп, сол жоба бойынша салады ғой. Сонан кейін біздің құрылысшыларымыз өте көп жыл оларға сұраныс үлкен болды. Жаңа Жамбыл зауытын салған кезде металл конструкцияны көп деп салды. Қазір мен соны зерттеуге барып тұрамын, көріп тұрамын. Соның барлығы тек қана бізді бітірген Жамбыл гидромет құрылыс институтының құрылыс факультетін бітірген жігіттердің қолынан өтті. Осы жерде қаншама құрылыс объектілері бар, бәрін салған. Біздің сол студенттер. Әрине, мақтан етуге болады ғой. Оны біреу біледі, біреу білмейді деген сияқты. Біз сол бір нәрсе проблемалары болса, әлде болса мен тауып алады, шақырады. Мынандай проблема болып отыр, осыған не айтасыз деп. Қолымнан келгенше көмегім беремін, ақылымды айтамын. Сіздің ол интеллектуалдық, сіздің енді деңгейіңіздің жоғары екендігі көз алдына. Ақ төлейді ме оған? Ақ төлейді. Ақ төлемесе қазіргі кезде тегін ешкім істемейді. Ешкім аяқ баспайды дейсіз ғой. Ешкім қозғалмайды. Өткен жауапкершілігі де бар оның. Оны сіздің айтқаныңызды өндіріске ендіре салу, оған сіз бір жауап беруіңіз керек. Әрине. Мемлекеттің алдында жауап бересіз. Мемлекеттік құрылыс болса. Ал басқа жеке меншік болса, жеке меншіктің адамда алдындағы жауапкершілік ол мемлекеттің жауапкершілігінен енді қиын болуы мүмкін. Өйткені ақшаны тегін ешкім бермейді. Мына ғылыми зерттеу институттарында жұмыс істеген профессор мен мысалы сабақ беретін студенттерге беретін профессорларда айырмашылық бар ғой, иә? Айырмашылық бар. Ғылыми зерттеу институтта істегендер тек таза ғылыммен айналысады. Ол күнделікті тәжірибе өткізу керек, күнделікті ғылыми проблема. Өндірісте болсын, ауыл шаруашылығында болсын, сол салада жұмыс істеп жүргендерді білемін. Ол сол алдымен тәжірибе жүзінде тексереді, нәтиже алады, оны сонан кейін өндіріске енгізеді. Ал оқытатындар біз оларға мамандарды даярлаймыз. Сол бір жолы бір бізде өзімізде бітірген бір жігіт келіп айтты. Базеке, сіз өзіңіздің оқушыңыз бар ма? Мен сізді жұмысқа алайын деп едім. Әй, дипломы бар, басқа кісілерде оқыған адамдар көп қой, сен неге ала бермейсің? Жоқ, мен тек сіздің ғана оқушыңызды алғым келеді деді. Ол қандай жақсы абырой. Ол мен үшін өте бір қуанышты болды. Сондай бізде... Капитал жасадыңыз өзіңізге? Ол жаңағындай қазір бізде бітіріп оқып жатқан кісілердің ішінен мен өндіріске... өндірісті өскен бастықтарға, жұмыс істеп жүрген бастықтарға айта аламын. Мынау балаларды алсаңыз, ол сізді алдыңызға ұятқа қалдырмайды. Жақсы басы екен, сіздің мынауыңызға қараған кезде сіздің еңбегіңізді, шәкірттеріңіз жасап отқан біліміңіздің бәрі бағалы. Осыған лайықты құрмет көрдіңіз ба осы уақытқа дейін? Енді құрметті қазіргі заманда құрмет деген тоқтай қалып, сіздің алдыңызда анау алмас деген біздің еңбек сіңірген спортсмен сол келіп басында Алмас Мұсабеков па? Алмас Мұсабеков сол кетіп барады, джипті тоқтатады, машинаны тоқтатады, түседі, сөйтіп келіп маған екі қолын беріп сәлем береді. Одан артық қандай абырой керек? Соған барып басқа жерде де әжептеуір қызмет істейтін кісілер. Бір қызық оқиға болды, Құланда отырмыз, ауданның әкіміне кіріп. Соң ауданның әкімі атын айтпай қояды, сол кезде кісі бір уақытта тұрып алып, сіздің тұр, мен жүгіріп барып қол берген жоқ. Бардым да шетке келіп отыра қалдым кабинетте. Сонан кейін барып түрімді көрді де, сіздің түріңіз таныс қой деді. Сонан кейін мынасыншы жылы мынандай сабақтан сабақ берген мен тек қанша қойғанымды білмей отырмын. Үш қойған шығармын демедіңіз бе? Төрт қойдым ба, үш қойдым ба? Жоқ аға, бес қоймаса.